Жери үйкені іштей баштағанан бері мамлекеттен қазынасын толтыруда. Май айында Альянс Алтын компаниясы 219,7 миллион сом отырған. Кен қазыла баштағанан бері апрель айын қошо есептегенде қазынаға 140 миллион сом төккен. Аталған ішқана салықтық төлемдерді өз уағында жүргізіп, инфраструктураны жақшыртуға қаражат бөліп тұрады. Жыл баштан бері социалдық фондқа ішқананың қызметкерлеріне пенсия чоғылтуы үшін 55 миллион сом көлемінде қамсыздандыру төлемдерін жүргізген. Греше салығынан қазынаға 13 миллион, геологиялық лицензиялар үшін 5 миллион, жер салығына деп 1 миллион сом отырған. Белгілей кетсек, аталған ішқана 2015 жылдан бері өлкенің қазынасына 1 миллиард 329 миллион сом төкті. Кендегі барлық кереше чығашасы Қырғызстандың мұйзамдарына лайықталып, министрлер кабинетінің деңгейінде көзімілде тұрады.